Жақсы жігіт ел жұртының қаласындай, жақсы әйел әмме жұрттың анасындай, жақсыға ешкімнің де жаттығы жоқ, көреді бәрінде өз баласындай. Жақсы жігіт сөзіне сақ тұрады, қыранның қырдан байқар баласындай, жаман парқы жақсымен бірдей емес, жақсы жігіт елінің ағасындай. Жақсының сөзін әркім пайдаланар, миуалы алма өріктің ағашындай. Жаманның көкірегі көр, көзі соқыр, жүрер жолдан тал түсе адасы бай. Жақсы адам қайсы жерден ажырайды, жақсымын деп бәрі жүр таласы бай. Жамандар өтірікші, өсегі көп, ел жұрттың үрткі салар арасынай. Жалған сөзбен бықсытар ел арасын, жанбай қалған ағаштың шаласындай. Соқтығысып әркімге бір ұрынады, сиырдың тентек болған танасындай. Сондай жанның ешкімге сүйкімі жоқ, жылқының қотыр болған аласындай. Жақсы адам елдің басшы серкесіндей, жұғымды болар елге еркесіндей. Жақсының жүзі жылы сөзі майда, халқымның қалың жүнді көрпесіндей. Жақсы болар баланың жүзі жақсы, наубайдың күймей піскен бөлкесіндей. Жақсыға үлкен кіші бәрі жақсы, жасынан бірге өскен еркесіндей. Жақсы кісі көрінер жыл құсындай, жаман адам балтаның ұңғысындай. Олақтан салақ жаман деген мақал, жамандар кеудесі үлкен, сөзі кесек, ақылы ауыз адамның жындысындай. Екеуін салыстырып әдейі айттым, қажетін қолданарсың тұрмысың ай. Балғожаның оқудағы баласына жазған хаты. Атаң мұнда анаңмен есен аман, сүйіп сәлем жазады бүгін саған. Атаңды сағындым деп асығарсың, сабаққа көңіл бөлсең басыларсың. Атаңды өнер білсең асырарсың, надан болып білмей қалсаң ақырарсың. Шырағым мұнда жүрсең нетер едің, қолыңа құр қалып кетер едің. Тентіреп екі ауылдың арасында жүрген мен не мұратқа жетер едің.